Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары жәрияші мен Алия Әбденқызы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ардагерлер ұйымы республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы Бақтығожа Ізмұхамбетовті қабылдады. Кездесуде ұйымның былтырғы атқарған жұмыстары мен биылғы жоспары баяндалды. Бірлестік төрағасы президенттің бастамасымен жүргізіліп жатқан реформалардың жүзеге асуын ардагерлер ұйымы да атсалысып жатқанын жеткізіп, елдің әлеуметтік экономикалық бағытына қатысты бірқатар ұсынысын айтты. Алматыда Еуразиялық үкіметаралық кеңестің шағын құрамдағы отырысы өтті. Кездесуде сөз алған Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов, ортақ шешімдер ықпалдастықтың одан әрі дамуына үлеулі үлес қосып, тың серпін беретініне сенімді екенін жеткізді. Ауқымды жиында Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы экономикалық ынтымақтастықтың өзекті мәселелері талқыланды. Шараға Қазақстан үкіметінің басшысы Әлихан Смайылов, Армения премьер-министрі Никол Пашинян, Беларусь премьер-министрі Роман Головченко, Қырғызстан министрлік кабинетінің төрағасы, президент әкімшілігінің басшысы Ақылбек Жапаров және Ресей үкіметінің басшысы Михаил Мишустин қатысты. Шағын құрамда өткен отырыста одақтың алкоголь нарығын реттеу мәселелері, ортақ газ нарығын қалыптастыру туралы халықаралық шарттың жобасы, сондай-ақ одақтың өңірлік даму институттарының қызметі талқыланды. Қазақстанда венчурлық капитал және тікелей инвестициялар қауымдастығы құрылды. Ал осы күзде Алматының өзінде Сингапур және Шанхай сияқты мегаполистерге ұқсас қаланың цифрлық егізін жасау жоспарланып отыр. Бұл туралы Digital Алматы форумында айтылды. Биыл жиын жаңа болмыстағы цифрлық серіктестік деген атауымен өтіп жатыр. Тілшіміз Қарлаш Қайпбекованы тыңдайық. Алматы цифрлық трансформацияның жаңа стратегияларын және цифрлық технологиялар саласындағы трендті талқылауға арналған дәстүрлі диалог алаңына айналды. Биыл цифрлық форум 5-ші жыл қатарынан өтіп жатыр. Оған әлемнің 30 елінен IT саласының өкілдері келіп, өздерінің жобаларын әзірлемесін таныстырды. Іс тәжірибесімен бөлісті. Бүгінгі форумымыз 20 мың қатысушылар тіркелді. 30-дан артық панельдік сессия жүргізіледі, және де бұл жерге венчурлық капиталистер де келді. Барлық түкпір-түкпірден, жаңағы мынау дүние жүзінен осы жерге келіп, осы венчурлық инвестицияны да талқылап жатыр. Алматы еліміздің IT индустрияның астанасына айналды. IT компаниялардың басым бөлігі осында орналасқан. Ақпараттық технологиялардың дамуына қолайлы инфрақұрылым қалыптасқан. Бағдат Мусин сондықтан үздік IT мамандарды жинайтын өңірлік хаб құруға мүдделіміз дейді. Мұны қатысушылар да қолдады. Ал Беларусьтан келген ғылыми зерттеу технопаркының директоры Дмитрий Макарук инновациялық стартап жобаларды дамыту үшін ортақ дерекқор қажет дейді. Вроде как бы образуем разные государства. Бізде тұмыды текілді түрлі ұйымдар бар, бірақ цифрландыру саласында қабылданған ортақ дүниелер жоқ. Мәселен, мен қазақстандық мамандардың қатерлі ісік ауруының алдын алатын стартапты білем. Егер біздегі осыған ұқсас жобымен ұштастырсақ, керемет инновациялық технология пайда болар еді. Ал Ресейден келген стартап жобаларды дамытушы Мария Майданюк іскерлік байланыссыз цифрлық саланың дамымайтындығын айтады. Олар тіпті өздерінде IT қалашық салып тастаған. Форумға 10 компаниясын алып келген. Бұл біздің Қазақстанға екінші рет келуіміз. Астана хаб орталығымен тұрақты түрде жұмыс істейміз. Біздің мамандарымыз әлемнің әр түпкірінде еңбек етіп жатыр. Қазір әлем тез даму үстінде, сондықтан бір толқында болғанымыз жөн. Мұндай форум біз сияқты мамандарға өте қажет. Бүгінде қазақстандық мамандар да өзгелерден қалып жатқан жоқ. IT нарығы қазірдің өзінде 10 мыңнан астам компаниямен толыққан. Осы секторда 150 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Мысалы, бүгінде көмекке роботтар да келіп жатыр. Қазір ауа райы қандай дегенде, мына атай қай жерде орналасқан деп сұрайды. Сол сұрақтарға жауап береді ол. Және де қазіргі валюта қандай, мысалы, қазір қайда баруға болады, қандай серуенде, қай жерге серуенге шығуға болады деген сұрақтарға жауап береді. Форум ертеңде жалғасады. Шараның екінші күні Еуразиялық экономикалық одақ елдері үкімет басшыларының қатысуымен пленарлық отырыс өтеді. Сондай-ақ Астана Хаб батыл технологиялық марафонының нәтижесі шығып, IT саласының дамуына үлес қосқан мамандар марапатталады. Қырлығыш Қайпекова, Валентин Лабанов, Радик Жакупов, Хабар 24, Алматыдан. Ел іші өнертапқыштарға кенде емес. Ғылымды қолдау үшін көбіне қаражат қажет. Осы өнертапқыштар мен IT саласындағы үздік идеяларды жүзеге асыруға жаңадан құрылған Тұмар Венчер Фонд қоры
қолдау көрсетеді. Алматыда өткен 5-ші Digital Алматы 2023 форумда, 20-ші форумда цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсіп министрі Бағдат Мусин осы хабарды жеткізді. Әзірге мемлекет пен жекеменшік серіктестік қаражатына құрылған қордың бюджеті 50 миллион доллар. Алдағы уақытта қосымша инвестиция тартылады. Осы барлық 50 миллион доллар біздің IT қауымдастықтың стартаптарына, Қазақстанның IT стартаптарына келіп құйылады. Сондықтан осы жалпы венчурлық инвестицияларының дамуы тек қана мемлекеттік қолдауымен емес, осы жекеменшік сала ретінде қалыптасатын болады. Сондықтан 2 жылдың ішінде біз ойлаймыз 1 миллиард доллар құнымен осы венчурлық фондтар келеді деп осы біздің Қазақстанға. Елдегі энергия тапшылығының негізгі себебі майнинг фермалары емес. Өйткені сұры майнингтер былтыр жабылып, ресми жұмыстейтін майнингтерге электр қуатын беру уақытша тоқтатылды. Соның нәтижесінде әлемдік майнинг өндірісінің 18%-на дейін жеткен біздің елдегі көрсеткіш 3 есеге азайған. Алайда қуат тапшылығы сол күйінде қалды. Бұл туралы бүгін 5-ші Digital Алматы 2023 форумында айтылды. Қазақстан блокчейн қауымдастығы кеңесінің төрағасы Сапар Ахметов айтуынша, майнинг өндірісі әлемдік тренд, болашақ экономикасының бір бөлігі. Сондықтан майнинг саласы бір жылға қойылу керек дейді. Оған қоса блокчейн технологиясын дамыту өте маңызды. Заманауи цифрлы жүйе, экономика, қаржы, мемлекеттік сатып алу сынды маңызды салалардағы жемқорлықтың алдын алады. Біздің қазіргі бағытымыз тек қана майнингті қолдау емес, блокчейн технологиясын қолдау. Блокчейн технологиясы алдағы уақыттарда дүниежүзілік экономикада алатын рөлі өте зор. Біз соған дайын болуымыз керек, біздің қазіргі басты жұмысымыз сол. Германияда Қазақстан экономикасы күн өтіп жатыр. Гамбургтегі форумда екі ел ынтымақтастығының әлеуеті талқыланды. Қатысушылар қатарында Гамбург сауда палатасының өкілдері, инвесторлар мен елдің үздік кәсіпкерлері бар. Тараптар қандай салада серіктестік орнатты? Оны Германиядағы тілшіміз айтсын. Гамбург сауда палатасының пленарлық залында ине шаншар орын жоқ. Әлемнің ең мықты деген компания өкілдері Қазақстан экономикасы күні шарасына жиналды. Инвесторларды Қазақ елінде шетелдік кәсіпкерлер үшін жасалған мүмкіндіктер қызықтырады. Осы орайда біздің делегация бизнес, логистика, энергетика және өнеркәсіп әлеуетін таныстырды. Гамбург солтүстік Германияның экономикалық локомотиві және Еуропадағы үшінші ірі порт екенін ескерсек, логистика және тасымалдау тақырыбы аса маңызды. Германия кәсіпкерлері Орталық Азияға қызығушылық танытып отыр. Сондықтан бүгінгі шараның маңызы зор. Қазақстан әлеуеті зор мемлекет. Әсіресе логистика саласы. Қытай мен Еуропа арасындағы транзиттік жол ретінде ғана емес, бизнес әріптестік үшін Қазақ елінің ішкі нарығында аса маңызды. Жиында Астана халықаралық қаржы орталығы және арнайы экономикалық аймақтар аясындағы жеңілдіктер мен артықшылықтар айтылды. Тағы бір негізгі тақырыптың бірі баламалы энергияға арналды. Халықаралық сарапшылардың пікірінше біздің еліміз сутегі экспорттаушы 10 ірі елдің құрамына кіре алады. Гамбург компаниялары жаңартылатын энергетика мен логистикада ғана емес, сонымен қатар шикізат секторында да ынтымақтастыққа мүдделі. Бүгін танымды форум болды. Қазақстанның әлеуеті қаншалықты зор екенін осы форум аясында түсіндім. Ал біздің компания логистика және көлік саласында тасымалдаумен айналысады. Біз Қазақстанда жұмыс істеуге рұқсат алдық. Неміс компаниялары барлық бағытта қызығушылық танытты. Әсіресе логистика және шикізат саласы бойынша Германия сирек кездесетін металдарды алуға мүдделі. Негізгі шикізат көздері темір, алюминий және мыс. Мәселен, мыс әлемде өте сұранысқа ие және болашақтың металы болады деп саналады. Былтыр 11 айда Қазақстан мен Гамбург 250 миллион еуроға сауда жасады. Бұл 2021 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 73%-ға көп. Бүгінде Гамбургтың 160 компаниясы Қазақстанмен тығыз байланыс орнатқан. Сымбат Қалымжанқызы, Шолпан Найманбаева, Германия. Шымкентте 2 жылдан бері құрылысы тұралап қалған Металлург стадионы маусым айында пайдалануға беріледі. Жұмыстың аяқталу мерзімін қалалық құрылыс басқармасы бекітті. Стадионда жаңғырту шаралары 2020 жылы басталған, бірақ мердігер компания материалдар қымбаттап кетті деп құрылысты тоқтатып қойған еді. Ақыры белсенді тұрғындар сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметіне арызданып, нәтижесінде құрылыс қайта жанданды.
Жарты ғасырлық тарихы бар бұл стадион бір кезде тек спорттық емес мәдени шаралардың да орталығы болатын. Бірақ 2020 жылы нысан толықтай жаңғыртылатын болды. Бұл күзде стадионның жағдайы адам аярлық күйге түскен, әбден тозығы жетті. Жергілікті билік бір кезде атаңызға айналған спорттық нысанды жаңартуға шешім қабылдаған. Құрылыс техникалары тартылып, стадионды жаңа спорттық аренаға айналдыру жобасы қолға алынды. Кейін құрылыс жұмыстары тоқтап қалды. Были удержание материалы. Құрылыс материалдар қымбатсып кетті. Баға шамамен 30%-ке дейін өсті. Сол себепті жаңғырту жұмысы 5 ай бойы тоқтады. Осылайша стадион құрылысы созбалаңға салынды. Қоғам белсенділері мен қала тұрғындарының шымбайына батқан мәселе кейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет мамандарына жетті. Халық арасынан қоғам белсенділерінен жан-жақты жаңағы өтініштер, арыздар келіп түсуде. Сол жан-жақты бірігіп қарайтын қарау мезгілінде осындай объектілерге шығып қадағалауға алып жатырмыз. Егер де осы мердігер тарапынан заңға қарамашылық болмаса, мемлекет тарапынан бөлінген қаражаттарды жымқыру фактілері орын алатын болса, біз оны заңның аясында жан-жақты зерделеп, және өзіміздің жедел бақылауымызға алатын боламыз. Құрылыс жұмыстары аяқталғанда қала тұрғындары 11 түрлі спортпен айналысуға мүмкіндік алады. Жаңарған стадионда 1500 жанкүйерге орын табылады. Сондай-ақ стадион базасында қала бойынша алғашқы спортшылар үйі бой көтереді. Құрылыс материалдарының қымбаттауы салдарынан алғашқы жоба құны 800 миллион теңгеге өсіп отыр. Құрылыстың жалпы құны 3 миллиард 800 миллион теңге тұрады. Бүгінгі таңға дейін 3,5 миллиард теңгесі толық игерілді. 300 миллион теңге ол жаңағы спорт ғимаратының жаңағы ішкі әрлеу жұмыстары мен оборудованияларды орнату жұмыстары қалды. Қалған жұмыстың бәрі бүгінде аяқтау сатысында. Құрылыстың созылуына мемлекеттік сатып алу жұмысындағы кемшін тұстар себеп болған. Енді қалалықтар жаңарған спорттық кешеннің қызығын көрсек дейді. Асланбек Шығыр, Катерина Бабкова, Самат Нағашыбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, хабар 24. Ақтөбе облысында Шалқар Бозой аралығындағы жол жөндеу жұмыстары биыл да жалғасады. Шамамен 20 шақырымды ретке келтіріп, асфальт төсеу көзделіп отыр. Сөйтіп аудан орталығы мен Шалғай ауыл арасын жалғайтын жолдың жартысынан астамы жаңарады. Қалған бөлігіне әзір қаражат қарастырылмаған. Бұдан өзге Ақтөбе Қандағаш арасындағы құрылыс толық аяқталады. Жалпы биыл өңірде 770 шақырым жол жөнделеді. Бұл үшін бюджеттен 41 миллиард теңге қаралған. Ауқымды жұмыс аясында бірқатар аудандық маңыздағы көлік дәлізіне де көңіл бөлінеді. Жобаларды іске асыру әдеттегідей күн жылынған соң басталады. Ал қазір қажетті құрылыс материалдары дайындалып жатыр. Ағымдағы жылы жергілікті маңызы бар жолдардың жақсы және қанағаттанарлық жағдайын 78%-ға ұлғайтуды көздеп отырмыз. Қазіргі таңда осы жол құрылысына қажетті құрылыс материалдарын дайындау, мемлекеттік конкурстық рәсімдерді өткізу, және сапа орталығымен келісім шарт жасақтау мәселелері жүргізіліп жатыр. Түркістан облысында жауын шашын саябырсып, жағдай тұрақталып келеді. Дегенмен, еріген қар суы таудан әлі де келіп жатыр. Аймақта республикалық жедел штаб ұйымдастырылды. Өңірге төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин ұшып шықпақ. Құтқарушылардың айтуынша, тасқын суды қауіпсіз өткізу жұмыстары жалғасуда. Бүгін таңертең таудан келген су Сауран, Бәйдібек және Ордабасы аудандарына қарасты 15 елді мекендегі 186 аула мен 13 көшеге жайылды. Жалпы өңірдегі су басқан аулалардың 154 адам мен 200-ге жуық ірілі ұсақ мал қауіпсіз жерге көшірілді. Сауранда 148, ал Бәйдібек ауданында 6 адам эвакуацияланды. Олардың барлығы арнайы дайындалған орындарға емес, туыстарының үйіне жайғасқан. Ал Ордабасы ауданындағы Найман және Құртай 2 каналындағы артық су Арыс өзеніне құйылуда. Елді мекендердегі тасқын суға тосқауыл қою үшін 2500 дана қап құма келініп, бөгет жасалды. Суды бұруға барлығы 308 адам жұмылдырылған. 51 түрлі техника мен 25 мотопомпа қолданылып жатыр. Қазіргі таңда жергілікті атқарушы органның күш құралдары мен осы ауылдардағы елді мекендердегі суды қашырту жұмыстарын жүргізіп жатыр. WhatsApp желісінде жүр, бір көліктің үстінде адам отыр деген ол жағдай Бәйдібек ауданында тіркелді. Оны біздің қызметкерлер, жеке құрамдар аман есен оларды құтқарып алып, сол Жаманбұлақ ауылына апарып салды. Адам өлімі ондай тіркелген жоқ.
Шығыс Қазақстанды құтқарушылар қырақ отыруға тиіс. Өңірде су тасқынына қарсы жоғарғы дайындық режим жарияланды. Су деңгейі мен тасқын қатер бар аумақтар жиі тексерледі. Егер су жүрсе, жеке құрамда 1700 маман мен 200-ден астам мотопомпа әзір тұр. Жергілікті атқарушы органдар да жүзу құралдары мен арнайы техникаларын дайындап қойды. Қазірдің өзінде қала мен ауыл аймақтағы арықтар тазартылып, қамыстар орылған. Айта кетерлігі, биыл өлкеде жердің тоңы жұмсақ болғанмен қар қалың түскен. Су айдарында күнделікті мониторинг жүргізіледі. Қазіргі уақытта жергілікті атқарушы органда 160 мыңнан текше метрден астам қар шығарылған. Шығыс Қазақстанда су тасқыны қаупі бар. 71 елді мекен бар. 15 елді мекенде қауіп толығымен жойылған. 46-да азайтылды. Жаңа Зеландияның ең ірі шаһарында төтенше жағдай енгізіліп мектептер жабылды. Оклендте өткен жұмада жойқын су тасқыны болған еді. Енді қауіп қайта төнді. Билік өкілдері тұрғындарды жұмысқа шықпауға шақырды. Сондай-ақ теңіз жағасынан аулақ жүруді ескертті. 1 600 000 тұрғыны бар. Қалада су тасқынының кесірінен 200 көп қабатты үйде лифт жұмыс істемей қалған. Оклендтер Глес Нортленд өңірінде де бүгін жауын селдетіп, төтенше жағдай жарияланды. Оклендте бұған дейін бір күнде 3 айлық мөлшерде жаңбыр жауып, сол кезде 4 адам опат болған еді. Таиландтың көптеген өңірінде ауаның ластануы шекті мөлшерден асып кетті. Ел астанасы Бангкоктың 30-ға тарта ауданында атмосферадағы зиянды қалдықтар ең қауіпті қызыл деңгейге 200-ге дейін жеткен. Бұл деректерді Wales Air Pollution жариялады. Соңғы деректерге қарағанда ел бойынша 5 аймақта ауаның сапасы тым нашарлаған. Жергілікті билік демікпе сияқты респираторлық ауру бар адамдар сыртта жүруін шектеу керек деді. Тұрғындар қалаларды көк түтін басып, көру және тыныс алу қиындап кетті деп шағымданады. Қазір Таиланд ауасы ең нашар елдердің тізімінде 3-ші тұр. Оның алдында тұрғандар Кувейт пен Буркина Фасо мемлекеттері. 21-ші ғасырда адамзатқа төнген қатердің басы экстремизм мен терроризм. Қазір бала тұрмақ үлкендердің өзі содырлардың арбауына түсіп жатыр. Әлемдік қауымдастыққа бұрын соңды болмаған қауіп туғызған лаңкестік ұйымдардың әрекетіне Біріккен Ұлттар ұйымы да алаңдаулы. Пәкістанда ланкестер лаңына қарсы шеру өтті. Оған жергілікті тұрғындардан бөлек тәртіп сақшылары да қатысты. Қолға плакат ұстап, ұрандатқан азаматтар жуырда мешітте болған террорлық шабуылға кінәлілерді жазалауды талап етті. AFP агенттігінің мәліметіне сәйкес, қазір осы іс бойынша 23 адам қамауға алынған. Естеріңізде болса, 30 қаңтар күні Пәкістанның Пешавар қаласындағы мешітте жойқын жарылыс болып, 100 адам опат болған еді. Тағы 100-ге жуығы жарақат алды. Осыған байланысты ел премьер-министрі кінәлілерге қатаң шара қолданылатын мәлімдеді. Ал Венада террорлық шабылғы қолға алып сеткендерге сот үкімі шықты. Екі адам өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Тағы 4 қылмыскер 2 жылдан 20 жылға дейін түрмеге қамалды. Десе де қарсы тарап сот шешіміне наразылық білдіріп, істі қайта қарауға өтінім беретінін мәлімдеп отыр. Еске салайын, осыдан 2 жыл бұрын Вена орталығында 20 жастағы Австрия азаматы адамдарға оқ атқан еді. Салдарынан 4 адам көз жұмды, 23 тұрғын жараланды. Кейін бұл шабуылға жауапкершілікті Қазақстанда тыйым салынған Даиш тобы өз мойнына алды. Шотландияда 15 жасқа дейінгі балалардың 3-тен 1-і экстремизмнің ықпалына түседі. Бұл соңғы 2 жылда жүргізілген терроризмге қарсы күрес бағдарламасының қорытындысы. Оған сәйкес, осы уақыт аралығында ел аумағында террористік ұйымдарға қатысы бар 91 адам анықталған. Дені ер азаматтар, 3-тен 1-і 15 пен 20 жас аралығындағы жеткіншектер. Қарағанды облысындағы Саршаған полигонында әуе шабуылына қарсы қорғаныс әскерлерінің оқу-жаттығу жиыны өтті. Практикалық шабуыл кезінде сарбаздардың әскери және азаматтық инфрақұрылымға жасалған әуе шабуылдарына тойтарыс беру дайындығы тексерілді. Қазір Қазақстан шекарасын цифрлық радиолокациялық станциялармен жабдықталған зениттік зымыран кешендері қорғайды. Бұл қауіптің бетін дер кезінде қайтаруға мүмкіндік береді. Оқу-жаттығуда жауынгерлер пилотсыз ұшатын құрылғылар мен қанатты зымырандарды жою тапсырмасы орындады. Мұндай жиын елде алғаш рет өтті. Қорғаныс министрлігі қарулы күштері тапсырманы тыңғылықты орындап, жауынгерлер жақсы нәтиже көрсетті деп хабарлайды.
бөлімшелердің бәрі өздерін жоғарғы белестіктерден көрсетіп, білектіліктерін көрсетіп, түгелдей орындады. Ең басты талаптар әуе шабуылына қарсы күштер болғаннан кейін осындай ұшқыштары жоқ аппараттық көліктермен күресу, сол күресу кезінде уақытылы көздеп жоғарғы басқару бекеттеріне соның бәрін жоғарыға беріп және соны атып түсіру. Ол мақсаттармен бөлімше командирлері, өзіміздің бөлімшелер түгелдей батарея бойынша түгелдей өз талаптарына сай бәрі жұмыстарын орындады. Павлодарлық өнертапқыш инсультке ұшыраған адамның өмірін сақтай алады. Мүгедектіктен де ада етуге ниетті. Досжан Жүсіпов селебратты жасанды интеллект ойлап тапты. Платформа ишемиялық және геморрагиялық инсульт түрін анықтайды. Алғашқы сынақтау дәлдігі 85, кейінгісі 95%-ға жетеді. Қазірдің өзінде елдегі 50-ге жуық клиника осы жасанды интеллектті қолданып, оның пайдасын көріп отыр. Отандасымыз ойлап тапқан жасанды интеллектінің ерекшелігі инсультті 4 минуттың ішінде анықтап, мидың жай-күйін жоғары дәлдікпен көрсетіп береді. Стартап жобаны павлодарлық Досжан Жүсіп жасады. Ол 2018 жылы елдегі ең үздік клиницист және нейродиолог дәрігерлердің басын қосып кеңеседі. Бір жылдан кейін осы технологияны ойлап тапты. Мамандардың айтуынша, бұл науқастарға тексеру жүргізгенде уақытты үнемдеп жанын сақтап қалуға мүмкіндік береді. Есть полная клиническая картина, что у человека что-то не то. Делают КТ, КТ чистый. Адамның денсаулығында ақау бар екені көзге көрініп тұрады. Алайда компьютерлік томография ауру себебін нақты көрсет алмайтын жағдайлар бар. Осы кезде біздің өнім көмектеседі. Бұл технология арқылы ауруды алғашқы сағаттарда анықтап, мида болып жатқан әрбір өзгерісті көре алам. Соған сай дәрігерлер тез шешім қабылдап ем жасайды. Жедел әрі дұрыс әрекет нәтижесінде науқастардың өлім жағдайы азайып, сал болып қалғандар немесе қимыл қозғалысы шектелгендер айтарлықтай кеміді. Өнертапқыштың жобасын отандық нейрохирургтар теңдессіз технология деп санайды. Ол шағын жоба болғанымен тиімділігі орасан зор. Бізде жыл сайын 40 мың азамат инсультке ұшырайды. Өкінішке қарай, олардың басым көпшілігі бір жыл ішінде ауруын жең алмай жан тапсырады. Мүгедек болып қалатындар да аз емес. Статистикаға қарасақ, инсульттан кейін жарымжан болып қалатындар саны әлемдік көрсеткіштен 2 есе көп. Жоба авторлары осы шығынды қысқартуға ниетті. Серебро является вот прям требованием. Серебро бүгінгі күннің сұранысы. Егер осы технология болмаса, инсультпен күресу мүмкін емес деп санаймыз. Жасанды интеллект диагнозды дәл қоюға мүмкіндік береді. Дәрігерлерді қосымша білім алады. Алматы қаласының 7-ші қалалық ауруханасы мен Ақтөбедегі жедел жәрдем дәрігерлерінің инсультті емдеу көрсеткіші 50%-ға өсті. Ал оны анықтау 1,5 есеге артты. Стартапқа шетелде де сұраныс көп. Сауд Арабиясы, Өзбекстан мемлекеттері әріптестік орнатуға ниет білдірген. Ал ақшта өкілдік ашылмақ. Бүгінде әлем бойынша осыған ұқсас 6 жоба бар, бірақ оларда қолдану құны өте жоғары. Досжанның жобасы әзірге елдегі кейбір медициналық орталықтарда тегін жұмыс істеп тұр. Технология создана, но насколько она работает? Технология жасалды. Енді оның қаншалықты жұмыс істейтінін клиникалық тәжірибеде қолдану арқылы көре аламыз. Қазірдің өзінде бір талай мәлімет жинақталып, министрлікте сараптамадан өтіп жатыр. Егер тиімді болса, емдеу стандарттарына енгізіп, тексеру ақысын және төлем жүйесін жасайды. Мұндай рәсімдер халықаралық тәжірибеде бар. Жасанды интеллект бас ми жарақаттарында көре алады. Өнертапқыштары оның мүмкіндіктерін әлі де көбейтпек. Қазірдің өзінде қазақстандық стартап халықаралық байқаудың финалына шықты. Шешуші кезең наурызда Данияда өтеді деп жоспарланып отыр. Егер жоба жеңіс тұғырынан көрінсе, медицинадағы ең үздік инновациялық жобаның авторы ретінде Досжан әлемге танылады. Талғатбек Абдығожа, Мұрат Әріпханов, Рыстанбек Оспанов. Хабар 24. Біздің елдегі отандастар қоры мен Өзбекстанның ватандошылар қоғамдық қоры өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Ол қазақ және өзбек елдерінің мәдениеті мен дәстүрін дамытуды көздейді. Жиында қор басшылары алға қойған міндеттер мен жоспарларын пысықтап, екі ел арасындағы байланысты арттыру мүмкіндігін талқылады. Сондай ақ тараптар бірлескен жобаларды жүзеге асыру бауырлас ел азаматтарының қарым-қатынасын нығайтатынына сенім білдірді. Алдағы уақытта Қазақстан мен Өзбекстандағы осы өзбек қазақ ұлттар арасында бір-бірінің бауырластығын, достығын нығайту бойынша ортақ жобалар жүргізуді жоспарлап отырмыз. Оның ішінде әртүрлі мәдени, спорттық іс-шаралар бұл сайып келгенде екі елдің
мысалы Қазақстандағы өзбек халықтарының, Өзбекстандағы қазақ ұлттарының бір-бірін жақын тануына, бір-біріміздің тарихымызды, әдет-ғұрыптарымызды жақсы тануына, етене тануына алып келеді. Сегодня знаменательный день, потому что бүгін біз үшін маңызды күн. Себебі екі қордың ынтымақтастығын арттыратын меморандумға қол қойдық. Бұл тек қорлардың ғана емес, Қазақстан мен Өзбекстан республикаларының достастығын нығайтады деп сенемін. Бүгін Қазақ газетінің алғашқы саны шыққанына 110 жыл. 1913 жылы 2-ші ақпанда түндігі батыстан ашылған Ақбозайда тұмар еткен газеттің алғашқы саны шыққан еді. Бұл 20-ші ғасыр басында Қазақтың ұлттық мүддесін, тарихы мен мәдениеті, тұрмыс тіршілігінің айнасы болған басылым. Газет материалдары бірнеше жыл бұрын жинақталып кітап болып шыққан. Дегенмен ол толық нұсқа емес. Басылымның 17 саны әлі табылмай отыр. 5 жыл жарық көргенде 4000-ға жуық бүркеншік есім пайдаланыпты. Мұның сыры әлі ашылған жоқ. Бүгін Алматыда ғалымдар жиналып газеттің тарихын тағы бір зерделеді. Тілшіміз жалғастырады. Қазақ газеті шын мәнінде қазақ қоғамындағы ұлттық күреске бағытталған, ұлттық сананы оятқан тегеурінді басылым болды. 1913 жылы жарыққа шыққан газеттің 5 жыл ішінде 8000-ға жуық тиражы тараған. Соңғы жылдары ғалымдар газетті Түркияға жаздырып алған абоненттерді тапқан. Бұл басылымның маңыздылығын тағы бір айғақтайды, дейді зерттеушілер. Қазақ газетінің газет деп айтуда ауыз бармайды. Оның қызметі, оның ауқымынан анағұрлым асып жығылып жатыр. Байтұрсынды басқарған, негізін қалаған, туған Бөкейханов атсалысқан, Міржақып Дулатов атсалысқан басылым Қазақ өміріне байланысты іргелі, фундаменталды мәселелерді көтерді. Оның шешімін айтты. Оның сол жобалы, жоспарлы жұмыстардың іске асуына бар күшін салды. Аяғын жеткізуге мүмкіндігі болды. Қазақ газетінің тек 1913, 1914, 1915 жылдары шыққан сандары кириллицаға аударылып, кітап болып басылды. Яғни, мерзімді басылымдағы материалдар әлі толықтай оқырман қолына тиген жоқ. Әрі газеттің табылмаған сандары да бар. Бұл ұлттық баспасөзіміздің толық жылнамасын жасауға кедергі келтіріп отыр, дейді ғалымдар. Қазір Қазақ газетін зерттеп, Қазақ газетіндегі есімі анықталмаған тұлғаларды анықтап отырмыз. Жалпы Қазақ газетінде 3866 бүркеншік есім бар. Яғни олар әлі кім екен анықталмаған. Болашақта біз бүркеншік есімдер сыры деген кітап дайындап отырмыз. Осы Қазақ газетінің негізінде әлі Қазақ газетінің 17 саны табылған жоқ. Табылмаған нұсқаларды біз қазір шетелдегі абоненттердің сақталған коллекциялық қорлардан, не болмаса Ресейдің архивтерінен болашақта табылып қалуы мүмкін. Қазақ газетінің сарғайған беттеріндегі құнды мақалалар әлі де зерттеуді, зерделеуді қажет етеді. Мәселен, Қазақтың жерін қалай игеру керек, асыл тұқымды малды қалай алу керек, ауыл шаруашылығына, дәнді дақылға, жер асты, жер үсті байлықтарын игеруге қатысты мақалалар зерттеушілерін күтіп тұр. Жандос Айтбайұлы, Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы. Басты ақпараттық арнаның әзірге айтары осы, лайым шағында жаңалықтардың жаршысы болайық.